Армысыздар, аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо отырмада Марат Жақсылықұлы. Қымбатты көрермен бүгін көретіндеріңіз. Пандемия жол құрылысына кедергі емес. Облыстағы жұмысты индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі көріп қайтты. Бұл уақытта осы жолдың бойында жұмыстардың барлығы қарқынды жүріп жатыр. Заңға қарсы келгендер жауапқа тартылады. Президент Түркістан облысы мен Сәтбаев қаласындағы дүрбеленге байланысты кеңес өткізді. Жас отбасылар үшін жағымды жаңалық. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі жаңа жоба бастады. Ең бастысы бұл бағдарламаның артықшылығын ерлі-зайыптылардың жас ерекшеліктеріне қаралмайды. Түркістан облысының Шорнақ ауылында жастар арасында тұрмыстық жанжал болды. Екі жақ бір-біріне тас лақтырып, салдарынан бір учаскелік полицеймен үш тұрғын жарақат алған. Ал осы түні Сәтбаев қаласында 5 жасар қыз жоғалып, көп қабатты тұрғын үйдің пәтерінен табылған. Бүлдіршінді ер адам байлап ұстаған. Шорнақтағы оқиға 21 шілде күні болған. Әлеуметтік желге учаскелік полицейдің киімі жыртылып, топ ішінде төбелесіп жүрген видеосы тарап кетті. Кейін жаппай төбелес ауыл жастарының жаға жыртысуынан басталған анықталған. Учаскелік полицей оларды ажыратуға барған екен. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі мен ішкі істер министрлігі әлеуметтік желілерде тараған хабарламалар мен эпизодтық жарияланымдарды ауыл тұрғындары таратпаған. Алауыздық тудыру үшін әлдегімдер Шорнақ ауылындағы оқиғаға қатысы жоқ ескі видео таратқан деп отыр. Арандатушылар әлеуметтік желі арқылы тәртіпсіз жасауға шақырып, жалған ақпараттар таратқан. Полиция қызметкерлері бұл заңсыз әрекеттердің жолын кесті. Бұл үшін заңға сәйкес қылмыстық жауапкершілік бар екенін ескертемін. Ауылдағы тәртіпсіз қамтамасыз ету үшін полиция қызметкерлері өз жұмысын күшейтті. Қазір жағдай тұрақты. Өткен түні Сәтбаев қаласында 5 жасар қыз бала ата-анасымен қонаққа барған, сөйтіп ауладағы балалармен ойнап жүріп жоғалып кеткен. Қалалық полиция бөлімінің жеке құрамымен еріктілер қатысқан іздестіру нәтижесінде бүлдіршін қонаққа келген подъездің екінші қабатындағы пәтерден табылған. Белсенділердің айтуынша, жасы үлкен ер адам қызды байлап, диванның астына тығып ұстапты. Табылды ма? Зорлады деген күдікпен бір азамат қамауға алынды. Бірақ бірнеше адам күдіктіні өз қолдарына беруді талап етіп, жанжал шығарды. Бұзақылық жасап, полицейлерге қарсылық танытты. Тәртіпсіздікке жол бермеу үшін қосымша полиция күштері тартылып, жағдай бақылауға алынды. Балалар құқы жөнінде ресми өкіл Аружан Саин баланы қорлаған әр қылмыскердің лайықты жазалануына күш саламыз деп тергеудің жүргізілуіне араласатынын жеткізді. Мен бұл отбасына осы іспен айналысатын ювеналды адвокатпен байланыстыруды өтіндім. Сондай ақ мықты психолог маманда айқындалды. Себебі балаларға қатысты қылмыстарды тергеу барысында психологтың қатысуы міндетті. Балаларға жасалған сексуалды зорлық бойынша қылмыстық істерді жүргізіп жатқанымызға бірнеше жыл болды. Балаларға қарсы осындай қылмыс жасайтын әр адамның жазалануына барынша күш саламыз. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Түркістан және Қарағанды облыстарындағы жағдайға байланысты кеңес өткізді. Жауапты басшыларға ел ішіндегі тұрақтылықты бұзуға талпынған арандатушылардың алдын алуды және құқық бұзушыларды заң аясында жауапкершілікке тартуды тапсырды. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Елдегі пандемия жол құрылысына кедергі емес. Талдықорған Қалбатау Өскемен тас жолының жұмысы қарқынды. Алматы облысынан өтетін 315 шақырымның бүгінде 1/3 бөлігі дайын. Атқарылып жатқан жұмыстарды еліміздің индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі көріп қайтты. Республикалық маңызы бар Талдықорған Қалбатау Өскемен тас жолының ұзындығы 786 шақырым, оның 315-і Алматы облысынан өтеді. Мамандар биыл 300-ге жуық шақырымын уақытша қолданысқа беруді жоспарлап отыр. Өйткені келесі жылы асфальттың тағы екі қабаты төселмек. Жауаптылар елде тараған індет жұмысқа бірқатар кедергі келтіргенін айтады. Десе де сақтық шараларын күшейту нәтижесінде қазір жол құрылысы қарқынды жүргізілуде. Сити контрактшн Қытай специалистер мамандары келе алмай қалды да. Сол бір ай сол наурыз айынан бастап
сол осы өзіміздің жергілікті мамандарды оқытып, қазір 2100-ден астам осы Алматы облысында жұмыс жасалып жатыр. 1900-ден астам техника жұмыс істеп жатыр. Санитарлық, эпидемиологиялық соны постарды қойып, бірінші соны ұстап отырмыз. Бірінші. Егер адам алып қалған жағдайда, бірақ бізде ондай случай болған жоқ, бірақ енді салқын тиет, күн ысы басқа жағдай болған кезде, әрбір бөлімде врачтар бар. Өңірге тиесілі Талдықорған Қалбата Өскемен тас жолында жұмысшылар 5 учаскеге бөлінген. Әр бөлімдегі жұмысты Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Берік Камалиев пысықтады. Жауапты мамандармен жиын өткізді. Халық көп күткен жолдың уақытылы тапсырылуы үшін жұмысшылар күні-түні жұмыс істеу керектігін міндеттеді. Жаңа көпірді, асфальттың барлығы талапқа сай болуын қатаң бақылауды тапсырды. Республикалық маңызы бар Талдықорған Қалбата Өскемен тас жолының сапасы басты назарда. Мамандардың айтуынша, стандарт бойынша жол 5 қабаттан тұруы тиіс. Қазір өздеріңіз көріп тұрғандай, мында 4 қабаты төселген. Енді тағы бір қабаты төселіп, қолданысқа берілмек. Жол сапасын қадағалайтын мамандар мында арнайы үнемі тексеру жүргізеді. Яғни олар асфальтты лабораториялық тексеруден өткізеді. Жолдың жаңағы сапасы бойынша біздің жаңағы республикалық бұрынғы жол лабораториясының басында құрылған біздің жол активтарының орталығы олар осы жерде жаңағы болып жолдың жаңағы технадзормен бірге сапасын қадағалап отырады. Өңірдегі автомобиль жолының құрылысы кейбір шаруаларға кедергі келтіріп отыр. Мәселен, кей аумақта жайылымдағы мал өткелі су жүйесі, интернет желілерінің өтуі қарастырылмапты. Осы ретте Берік Сайлауұлы мердігерлерге жобаға өзгертулер енгізуді тапсырды. Бұл мәселені жауаптылар тез арада шешілетінін жеткізді. Сонымен қатар вице-министр елдегі эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып, қауіпсіздік шарасына да көңіл бөлуді міндеттеді. Жалпы елімізде республикалық маңызы бар жолдардың құрылысы мүмкіндігінше тоқтамауы тиіс керектігін айтты. Талдықорған, Өскемендегорс, Қарағанды, Балқаш, Қалбатау, Майқапшағай, Ұшарал, Достық, Мерке, Бурабайтал сияқты үлкен өрері проектлер, оның құрамында 200 мыңнан астам жаңағы құрылысшылар еңбек етіп жатыр. Жаңағы көптеген 50 мыңнан артық жаңағы техникалар жаңағы іске қосылған. Сондықтан да қазіргі уақытта осы жолдың бойында жұмыстардың барлығы қарқынды жүріп жатыр. Жалпы Талдықорған Қалбатау Өскемен бағытындағы жол елдегі туризмнің дамуына, әлеуметтік экономиканың көтерілуіне сеп. Сондықтан бұл тас жолдың құрылысы уақытында аяқталуы маңызды. Айта кетейік, республикалық жолдың жөндеу жұмысы қарашаға дейін жүргізілмек. Мадина Берқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Алматы-Өскемен тас жолындағы кейбір учаскелердің сапасы сын көтермейді. Бұл мәселе әсіресе көлік жүргізушілерін алаңдатып отыр. Республикалық трассада келе жатқан кез келген көлік үшін бұл аймақта қауіпті дейді. Осыған байланысты сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет мамандары тиісті сала өкілдерімен бірлесе мониторинг жүргізіп қайтты. Мынау Сарыөзектен Алматыға бағыттағы автомобиль жолы жаңа. Жауапты мердігер ДС Нойбург жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Трассаға асфальт жақсы төселгеді мен тозған тұстары да жоқ емес. Кейбір аумақтарында ойықтар пайда болған. Мы несем гарантийную ответственность на 5 лет. Соответственно, все нарушения. Біз 5 жылға кепілдік бергенбіз. Жолда асфальттың бұзылуы болса, бірден жөндеуге тұрсамыз. Қазір ескерту бойынша жұмыстарды бастап кеттік. Келер айда өзіміздің учаскедегі ойықтарды түгелдей тегістеп, асфальт төсеп шығамыз. Мониторинг тобы Алматы, Өскемен, Лепсі, Ақтоғай тас жолының құрылыс жұмыстарымен де танысты. Балқаш көліне апарар жолдың қазір бірінші учаскесі 35 шақырымның 27 шақырымына асфальт салынған. Құрылыс жұмыстарына жалпы 220 адам мен 65 техника жұмылдырылған. Жұмыс кестесі жоспар бойынша тек алаңдатарлық бір мәселе бар. Ол Алакөл арқылы өтетін ауыр жүк көліктері. Себебі мұндағы асфальт төсемі стандарт бойынша тек 8 тонналық. Көліктер үшін арналған жалпы бұл участок келер жылы толық аяқталмақ. 9 миллиард 811 миллион 35 шақырымға бөлінген. А келесі мысалға? Келесі 35-70 участкені процесмент документация экспертизаны өтіп атыр. Әлі шыққан жоқ. Жалпы жолды қашан бітіру көзделіп отыр? Жалпы жолды зависимости от ақша бөлінгеннен процесмент документация екінші участок шыққан жоқ. А бұл жолдың ұзындығы өзі 110 шақырым.
Мына бейне жазба осыдан бірнеше апта бұрын Лепсі ауылдық округінде түсірілген. Мұнда ауыл азаматы 2 шақырым жолға асфальт салу үшін 31 миллион теңге бөлінгендігін және жол сапасы өте нашар екендігін айтқан. Бірақ мониторинг тобы төселген асфальтқа тексеріс жүргізгенде азамат өзінің қателескендігін мойындады. Себебі түсірдім, что мынау не өтіліп жатыр қазірден бастап деп. Сөйтсем, ол холодный асфальт екен. Енді өзім айтып тұрмын, мысалы специалист болмаған кейін мен білмейді екенмін оны. Сөйтсем, ол бара-бара 15 күннен кейін қатады екен. Сол үшін енді мысалы мен оны Фейсбукқа шығарып жатқан жоқ, просто жолаушыға көрсеттім, ауыл уже ары қарай түсіп кетті, білмеймін оны. Әлеуметтік желіде желдей ескен видеода асфальт төсемі үгітіліп жатыр. Тіпті салынған жол қисық делінген. Алайда жергілікті тұрғындар оның барлығын жоққа шығарып отыр. Көлікпен жүрсеңде, өзің жүрсеңде, жаңбыр бар, ауа райы кезінде әлі алдымызда келе жатыр ғой. Осы жол өте қолайлы деп ойлаймыз. Мұндай жол болып көрген емес бізде. Мінекей қазір болып, Құдайға шүкір. Мына істелген іске қазақ айтады ғой, сыншыл көп дейді. Ал сырттан ғой бірдеңе жасап қойса, ой, мына жерді ана дұрыс жерін көрмейді, мына жер дұрыс емес, сен ана жер дұрыс емес екен. Құдайға шүкір қазір мына жолымыз мінекей сақтайдай. Мына керекті жолдар мінекей. Былай Балқашқа барғандар қайтарында мынаумен кетеді, барарында былай кетеді. Арнайы мониторинг тобы желідегі бейнежазбаны көріп, тұрғындардың пікірін тыңдады. Сол арада тексеріс жүргізіп, асфальт бөлігіне сараптама жасады. Барлығы әзірге талапқа сай. Сапалы жол адалдық алаңы бойынша бізге ұсыныс түсті. Сынама алынды. Сынаманың қорытындысы 2 күннен кейін беріледі. Сынаманың қазір қалыңдығы, керін дейміз ғой, керіннің қалыңдығы 4 сантиметр мөлшерінде белгілі болды. Ұзындығы ені 5 метр. Ол талапқа сай. Одан бөлек тағы да ұсыныс бойынша Ақтоғай Лепсі жолы және Алматы Өскемен жолы бүгін тексеріліп өтті. Лепсі Ақтоғай жолы өз деңгейінде жасалып жатыр. Жолдарды қайта жөндеу жұмыстарының сараптама қорытындысы 2-3 күнде дайын болады. Егер асфальт бөлшегі тиісті нормаларға сәйкес келмесе, қосымша тағы бір экспертизалық жұмыстар жүргізіледі. Ал ол жұмыстардан шикілік табылса, заң жүзінде тиісті шаралар қабылданады. Мұндай мониторингтік жұмыстар жол активтерінің сапасын бақылау мақсатында айына 2 рет жүргізіліп тұрады. Рахат Рахымжанов, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Алматы облысы әкімінің өкімімен Сәбит Сәдуақасов Алматы облысының жер қатынастары басқармасы мемлекеттік мекемесінің басшысы лауазымына тағайындалды. Сәбит Қыдырғалиұлы 1962 жылы туған, білімі жоғары. Қазақ еңбек қызыл ту ордені ауыл шаруашылығы институтын ғалым агроном мамандығы бойынша бітірген. Ауыл шаруашылығы ғылымының кандидаты, алғаш еңбек жолын Қазақтың ауыл шаруашылық институтының вегетация, климаттық шкафтар лабораториясының меңгерушісі болып бастаған. Кейіннен Іле ауданы облыстық жер инспекциясының бас маманы, облыстық жерді пайдалануды бақылау және қорғау жөніндегі мемлекеттік инспекциясы бастығының орынбасары қызметінде болған. Алматы облысы жер ресурстарын басқару жөніндегі комитетінің жерлерді пайдалану және қорғауды бақылау бөлімі және инспекция бастығы, облыстық жерге орналастыру орталығының бастығы лауазымдарын атқарған. 2017 жылдан осы күнге дейін облыстық жер қатынастары басқармасының басшысының орынбасары лауазымын атқарып келді. Өңірде жағдаяттық орталық жұмыс бастады. Мақсаты коронавируспен сырқаттанған ауыр науқастарды емдеу. Орталық Алматы облыстық көпсалалы клиникалық ауруханасының базасында құрылған. Тәжірибелі инфекционист, реаниматолог, кардиолог мамандар күн сайын байланысқа шығып, аудандық ауруханалар дәрігерлерімен аймақтардағы науқастардың жағдайын талқылайды. Әрбір науқасқа қандай ем шаралар жүргізіліп жатыр, олардың талдаулары қандай нәтиже көрсетіп отыр. Ақ халаттылар осының барлығын сұрап біліп, қажет жағдайда жасалып жатқан ем шараларына түзетулер енгізеді. Толықтырулар жасап, консультациялық кеңестерін береді. Орталық мамандарының онлайн байланысы күн сайын сағат 15:00 мен 17:00 арасында өткізіледі. Әзірге консилиумдық кеңес аудандық ауруханаларға арналып өткізілуде. Дегенмен бүгін Талдықорған қалалық көпсала емханасы мен облыстық аурухана өз сұраныстарымен бейне байланысқа қосылып, тиісті кеңес алды. Осындай орталық енді Талдықорған көпсалалы ауруханасының базасында да ашылатын болады. Показатели, которые необходимы для корректировки лечения. Орталықты құрудағы негізгі мақсат індеттің таралуын тежеу, өлімге жол бермеу, ауыр науқастарды аман алып қалу. Сол үшін мұнда мамандар күнделікті науқастардың жағдайын арнайы мониторинг жасап отырады.
Қазіргі таңда ем алып жатқан 133 науқастың жағдайы ауыр. Олардың 98-і аудандарда болса, 35-і қалада. Осы бейнеконференция барысында кейбір аудандарда лабораториялық зерттеуде кейбір параметрлерді анықтауға мүмкіндік жоқ екенін білдік. Өңірлерді вируспен күресте барлық қажеттіліктермен қамтамасыз етіп, істі тиімді жүргізу үшін кешенді іс-шаралар жоспарын әзірлеп жатырмыз. Сол жоспарға сай аудан қалаларға барлық қолдаулар көрсетілетін болады. 42500 теңге. Шілде айында бұл әлеуметтік төлемге карантин кезінде жұмыстан шығып қалған немесе бұрыннан бос жүргендер өтініш бере алмайды. Сондай-ақ зейнеткерлер мен атаулы әлеуметтік көмек алатындар да үміт арта алмайды. Яғни 42500 теңге бейресми жұмыс істеп жүргендерге тиесілі емес. Еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитеті облыстық департаментінің басшысы бүгін жәрдемақы алудың ережесін түсіндірді. Заида Әлімжанова Жетісу медиа алаңында өтініштер 1 қыркүйекке дейін қабылданатын жеткізді. Айтуынша 17 шілдеден бастап бір жолға әлеуметтік төлемге Алматы облысы бойынша 25 мыңға жуық өтініш түскен. 4 мыңнан астамының өтініші мақұлданыпты. Вот эта выплата 42500 теңге. Шілде айына тағайындалған әлеуметтік төлем жалдамалы жұмысшыларын ақысыз еңбек демалысына жіберген жұмыс берушілер, карантин кезінде жұмысы тоқтаған жеке кәсіпкерлер мен өзін-өзі жұмыспен қамтып жүрген азаматтар үмітті. Сондай-ақ орта, шағын және микробизнес субъектілерінің қызметкерлері мен азаматтық құқықтық келісім шарт бойынша кіріс алатын адамдарға беріледі. Біздің бір сұрайтынымыз өтініштерді бірнеше мәрте жіберудің қажеті жоқ. Жас отбасы бұл тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі жаңа жоба атауы. 1 шілдеден бастап тұрғындар атаулы бағдарлама бойынша жинақ шоттарын аша бастады. Алматы облысында бүгінге дейін 100 отбасы депозит ашып үлгеріпті. Қатарында кеңес әулеті де бар. Олар тиімді шарт ұтымды пайызбен баспаналы болуды үмітті. Шыңғысхан мен Сымбаттың шаңырақ көтергендеріне 3 жылға жуықтады. Султан есімді ұл тәрбиелеп отыр. Екінші ізбасарында күтуде. Армандары үйлі болу, алғашқы қадамда жасалды. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде жас отбасы депозитін ашты. Енді олар өздері қалаған пәтер құнының 50% жинаса болғаны. Осы жас отбасы бағдарламасын интернетте жерден көрдік. Сосын осы жаққа консультацияға келдік. Консультацияға келгенде счет аштырдық. Бізге бүкіл условияларды көрсетті, жеңілдіктерді көрсетті, сонымен бірге бізге сертификат берді. Сол себептен біз осы жас отбасы бағдарламасы бойынша квартира алсақ деп үміттенеміз. Бұл жас отбасы бағдарламасының тиімді шарттары 6%-мен квартира алуға болады екен. Жалпы Алматы облысында жыл басынан 4811 отбасы шаңырақ көтеріпті. Яғни олардың дәл осы тиімді бағдарламамен үй алуларына мүмкіндігі бар. Тұрғын үй кезегінде тұруы міндетті емес. Бағдарламаға қатысу үшін ең бірінші ерлі зайыптылардың біреуі немесе екеуі жас отбасы деген депозит ашу керек. Одан кейін екеуінің некелескендеріне 3 жылдан аз кетпеу керек. Оны біз неке қию куәліктерінен көреміз. Ең бастысы бұл бағдарламаның артықшылығы неде десеңіз, ерлі зайыптылардың жас ерекшеліктеріне қаралмайды. Одан кейін бала санына да назар аударылмайды. Тағы бір артықшылығы ерлі зайыптылар жаңа үйлерден де қолданыста болған үйлерден де үй сатып ала алады және де жер телімін сатып алуға немесе үй сатып алуға да несие ала алады. Несие мерзімі 6 жылдан бастап 9 жылға дейін. Банкте қаржысын жинақтағысы келгендер кеңес беру орталығына келіп, немесе үйде отырып ақ онлайн кеңес ала алады. Жалпы Алматы облысында 100-ге жуық кеңесші тұрғындар сауалына толық жауап береді. Банк кеңесшілерін таңдау азаматтардың өз еркінде. Сайтқа кіріп, өңірді таңдап, қызметкермен байланыс орнатады. Тіпті видео байланыс арқылы есеп шотты аша алады. Шот ашылған кезде екі ерлі зайыптыға қатар ашуға болады бұл шотты. Кейін ол екі депозитті отбасылық пакет аясында бір депозитке қосып, мемлекеттің сыйақысын екі еселеуге болады. Жинақтау барысында депозитке 2% банктің мөлшерлемесі қосылып отырады. Және де жылына мемлекеттен 20% сыйақы қосылып отырады. Бұл 20% сыйақы 500 айлық есептегіш көрсеткіштен аспайтын сомаға қосылады. Тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы баспаналы болғысы келетіндер үшін тиімді бағдарламалар көп. Бақытты отбасы, 5-10-20, әскери баспана, балаларға арналған арнау депозиті сындылар. Тек бұл үшін тұрғын қаржысын банк есепшотында жинақтап, құжаттарын уақытылы дайындап, тиімді бағдарламалар туралы үнемі ақпарда болуы қажет. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы.
Хабарымызды жалғастырамыз. Алматы облысында еріктілер жұмысы ерен. Олар елде індет басталғалы тымбай мұқтаждар мен ақхалаттыларға қолдау көрсетуде. Мейірімді жетісу еріктілері бұл жолы облыстық емхана ұжымына алғыс хат табыстап, елу қызметкеріне арнайы сый құрмет көрсетті. Бүгінде дәрігерлер адам өмірі үшін күресуде, осындай қиын әрі күрделі кезеңде ақ халаттылардың еңбегі мен ерлігі айқындалды. Мұны еріктілер қауымы жақсы түсінеді, сондықтан оларға құрмет көрсетуді ұмытқан емес. Енді бүгін алғысымды білдіргім келеді. Бүгін азда болса біздің медбикелеріміз, жұмысшыларымыз осындай мәз боп жатырмыз деп атыр. Жетісуде еріктілеріне рахмет. Өңірдегі мейірімді жетісу еріктілері құрамында 2074 белсенді бар. Олар карантин кезеңі басталғалы 16 мың отбасыны қажеттіліктермен қамтамасыз етіпті. 64 мың маска таратып, 116 дезинфекциялық іс-шара өткізген. Кол орталыққа хабарласқан 1889 азаматқа дәрі-дәрмек жеткізіпті. Біздің акцияларымыз басқа да медициналық мекемелер жоспарланып отыр, яғни дәрігерлерге ақ жеткізу, басқа да көңіл күйлерін алу мақсатында сыйлықтар табыса ол алдағы уақытта жоспарланады. Қазіргі таңда біздің енді өңірдегі әріптестеріміз қымыз таратып осындай үлкен акцияларды қолға алып жатыр. Ұлттық волонтерлер қауымдастығына біз тіркелгенбіз, ол жақтан біз арнайы ықпалдастықта әрдайым қандай да жұмыстар, іс-шаралар болсын, біз облыстық деңгейде сол жақтан ақпарат алып, облыстық деңгейден жүзеге асырып отырамыз. Ұлттық волонтерлар желісінің құрылғанына 10 жыл. Құрамында 80-ге жуық еріктілер ұйымы бар. Барлығы осындай елде індет тараған уақытта белсенді болды. Олар мұқтаждарға қол ұшын созудан бас тартпады. Қажет жағдайда қашықтықтан да жұмыс жүргізді. Айта кетейік, еріктілер қатарында 80-нен асқан қариялар мен 14-тегі жасөспірімдер де бар. Төтенше жағдай жарияланған кезде біз Қазақстандағы барлық волонтерлердің бастамаларын біріктіріп, сенім телефонын аштық. Бастама көмекке мұқтаж тұрғындармен байланысуға мүмкіндік берді. Осы уақыт ішінде біздің волонтерлер тұрғындардан түскен қоңыраулар бойынша жұмыс жүргізді. Біздің сенім телефонымызға көп адам еріктілер қатарына қосылу туралы өтінішпен де хабарласып жатты. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, жетісу телеарнасы. Жаханнан бірер ақпар. Бүгінгі күнге әлем бойынша 15 миллион 700 мыңнан астам адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 638 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысып бақ жатыр. 9 миллион 600 мың адамды айықтырып қатарға қосты. Ақштың Флорида штатында ұстаздар ереуілге шықты. Олар биліктен күзде мектепті ашпауды талап етеді. Көлікке мінген мұғалімдер түрлі лозунгтар жазған. Онда біз студенттерді немесе әріптестерімізді жерлегіміз келмейді деген сөз бар. Ақш президенті Дональд Трамп өткен аптада штат губернаторларына күзде мектептерді ашуды тапсырған еді. Бұл бастамаға бірқатар қала мэрі қарсы шықты. Ұстаздар да оқу жылы қашықтықтан өтуі керек дейді. Өйткені індет өршіп тұрған өңірде мектепке оралу олардың денсаулығына қауіп төндіреді. Ұлыбритания Гонконг тұрғындары үшін арнайы жобаны іске асырмақ. Бұл бағдарлама олардың азаматтық алуына мүмкіндік береді. Бағдарлама келесі жылы іске қосылады. Мүмкіндікті тек арнайы төлқұжаты бар азаматтар ғана пайдалана алады. Құжат Ұлыбританияның бұрынғы отары ретінде 1997 жылға дейін дүниеге келген Гонконг тұрғындарына беріледі. Төлқұжат негізінде бұл азаматтар мен олардың туыстары корольдік аумағында визасыз 6 ай жүре алады. Грекияның оңтүстігіндегі Пелопоннес түбегінде орман өртенді. Бірнеше ауыл тұрғындары эвакуацияланды. Өрт жағажайға жақын Кенкре курорты маңында болған. Қызыл жалынмен күреске 70 өрт сөндіруші мен 2 ұшақ және 5 тікұшақ жұмылдырылыпты. Мамандардың айтуынша, өртті сөндіруге күшті жел кедергі болған. Жалпы Грекияда жаз айларында орманның өртенуі жиі болады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, жетісу телеарнасы. Ел жаңалықтарына оралсақ, биыл мешіттерде құрбан айт намазы оқылмайды. Құрбан айт қарсаңында қазақстандықтарға үндеу жасаған бас мүфти осылай деді. Биыл құрбан айт мерекесі 31 шілде 1-2 тамыз күндеріне сәйкес кеп тұр. Алайда еліміздегі карантин 2 тамызға дейін ұзартылғандықтан еліміздегі мешіттер жабық болады. Пандемия кезінде 1 рет құрбан шалу онлайн өтеді. Осы мақсатта құрбан 2020.kz сайты ашылып, бүгінен бастап 24 сағат бойы іске қосылады. 30 шілдеге дейін құрбан шалуға онлайн тапсырыс қабылданады. Онлайн режимде тапсырыс қабылдап, құрбандық етін мұқтаж жандарға тарату тәжірибесі Түркия, Малайзия
Малайзия, Индонезия, Біріккен Араб Әмірліктері сынды бірқатар мұсылман мемлекетте бұрыннан қалыптасқан және дәстүрге айналған. Қашықтықтан құрбандық шалудың ережесі Наурызбай ғажы бұлай түсіндірді. Медицина қызметкерлері бұл жүйенің басты ерекшелігі құрбандық еті түгелдей мұқтаж азаматтарға таратылады. Онлайн тапсырыс арқылы құрбандық шалу кезінде осы кезге дейін дағды болып үйреніп қалған малды өзіміз таңдау, қасапшының жанына барып өзіміз қатысу секілді жағдай болмайын деп тұр. Бұл жобаны карантин кезінде құрбан шалуға ниет еткен азаматтардың ниетін жүзеге асыру мүмкіндігі ретінде ұсынып отырмыз. Онлайн құрбандық шалу барысында имамдарымыз делдалық қызмет жасамайды. Құрбандық шалу рәсімін ұйымдастыру және құрбан еттерін мұқтаж жандарға үлестіріп беру ғана. Жаңалықтар соңында ескерте кетейік, демалыс күндері карантин режимі күшейтіледі. Облыста 25-26 шілде қатаң шектеу шаралары енгізілді. Өңірдегі 17 аудан мен 3 қаланың бас мемлекеттік санитарлары эпидемиологиялық жағдайға байланысты 20 өкім шығарды. Әр аймақтың шектеулері мен тыйымдары әртүрлі. Ал Талдықорғанда ертеңнен бастап көлік қозғалысына тыйым салынды. Қаланың бас мемлекеттік санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес шаһарда көлікпен бейжай жүруге болмайды. Облыс орталығындағы барлық қоғамдық орындар, орталық базарлар жұмысын тоқтатады. Тек азық-түлікпен дүкендері онлайн тасымалдаулар ғана жұмысын жалғастырады. Бүгінге арналған ақпараттардегі осындай, амандықта жүздескенше.